Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Алматы телеарнасын тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда мен Талант Айымбетов алдымен аңдатпа. Ұлытау облысындағы Қазтрансгаз аймақ филиалы қызметкерлерінің басы дауға қалды. Ауа райына байланысты еліміздің төрт өңірінде республикалық жолдар жабылды. АКШ пен Ұлыбритания Йеменге қарсы әскери шабуыл жасады, ал Эквадорда ішкі қарулы қақтығыс басылмай тұр. Ұлытау облысында Қазтрансгаз аймақ филиалының қызметкерлері үйді газға қосып беру үшін тұрғындардан ақша бопсалаған. Қаржы мониторинг агенттігінің ақпарынша Қабанбай Батыр кенті мен Талап ауылы ұзақ уақыт бойы көгілдір отын тарату желісінің жабдығына қосыла алмаған. Өйткені Қазтрансгаз аймақ Жезқазған филиалының басшысы мен бас маманы тұрғындардан 70 мыңнан 300 мың теңгеге дейін ақша сұрапты. Компания қызметкерлері бұл қаражатты тұрғын үйлер мен шаруашылық объектілерін газдандыру бойынша монтаждау жұмыстарының сапасын тексермей, кедергісіз қабылдау үшін талап еткен екен. 2023 жылғы қыркүйекте агенттік департаменті сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастады. Жүргізілген жұмыстың нәтижесінде қазіргі уақытта аталған елді мекендерді газдандыру мәселесі шешілді, тұрғындардың үйлеріне көк отын жеткізілді. Қазақстанның төрт өңірінде республикалық жолдар жабылды. Ауа райына байланысты Ақтөбе облысында автокөліктің барлық түріне шектеу қойылған. Ал Жамбыл облысында тек жүк көліктерінің қатынауына рұқсат жоқ. Батыс Қазақстан және Қостанай облыстарындағы тас жолда жүк көліктерімен қоса автобустарға да жүруге тыйым салынды. Айта кетейін, республикалық маңызы бар автожолдарды күтіп ұстауға 454 бірлік техника және 586 жолшы жұмылдырылған. Сондай-ақ күннің күрт суытуына байланысты Астанада бірінші ауысымда оқитын оқушылар онлайн сабағы өтіп жатыр. АКШ пен Ұлыбритания Йеменге әскери шабуыл жасады. Ақ үй басшысы Джо Байденнің мәлімдеуінше бұл екі алпауыт елдің хуситтерге қарсы жауабы. Өйткені олар Қызыл теңіздегі кемелерге зымыран атқылап су торабына қауіп төндірген. Өз кезегінде хуситтер өкілі бұл әрекет оларды тоқтатпайтынын айтады. Қақтығыс шиеленісуі мүмкін бе? Жаһан жаңалықтарынан білсек. Кеше АКШ президенті Джо Байденнің бұйрығымен әскерилер Йеменге әуеден және суасынан соққы жасады. Сана халықаралық әуежаймен Ходайда порты маңы Америка мен Ұлыбритания коалициясының жаппай бомбалауына шырады. Бұл әрекетті ағы хуситтерге қайтарылған жауап деп түсіндірді. Өйткені Хамасты қолдау мақсатында ирандық топтар Қызыл теңізбен қатынаған барлық су көлігіне зымыран атқылап қарулы күш көрсеткен еді. Салдарынан 50-ден астам елдің коммерциялық кемесі зардап шегіп, көп мемлекеттердің ызасын келтірді. Алайда екі алпауыт елдің бұл әрекеті бізді тоқтатпайды, дейді Йемендік қозғалыс өкілдері. Біз еш ойланбастан қолымыздан келгенді жасаймыз. Америка бұл әрекет үшін ешқашан жауапсыз қалмайды. Сондықтан біз алдағы уақытта да Израильмен байланысы бар кемелерге шабуылды жалғастырамыз. Ал Эквадорда ішкі қарулы қақтығыс басылмай тұр. Абақтыда жазасын өтеп жатқандар түрмеде жұмыс істейтін 178 қызметкерді кепілде ұстап отыр. Ел билігінің мәлімдеуінше бұл қапастар Эл-Оро, Котопаски, Лоха, Асуай, Тунгурауа, Каньяр және Эсмеральдас қалаларында орналасқан. Қазір құтқару жұмыстары жалғасуда. Бұған дейін білікшілер телеарна ғимаратына шабуыл жасап, журналистерді тұтқын қалған еді. Айта кетейін, елде қақтығыс темір торға тоғытылған екі танымал мафия басшысының түрмеден қашуынан кейін басталды. Сарапшылар бұл жағдайды есірткі бизнесін дөңгелетіп отырған қылмыстық топтардың билікке көрсеткен сесі деп топшылайды. Осылай жаһанды қарулы қақтығыс жайлап жатса, Жапонияда жер сілкінісінен жер жастанғандар көбейді. Ел билігінің соңғы мәліметінде табиғи апаттың құрбаны 215-ке жеткен айтылған. Ал 567 адам жарақат алыпты. Әлі күнге дейін 37 адамнан хабар жоқ. Іс-түссіз жоғалып кеткендерді іздестіру жалғасып жатыр. Еске сала кетейін, Жапонияда жаңа жыл жойқын жер сілкінісінен басталған еді. 1 қаңтар күні Ното аралында магнитудасы 7.6 балға жеткен дүмпу болып, елді мекендер зардап шекті. Тіпті цунами қаупі бар деп мәлімденді. Салдарынан 1400-ге жуық үй мен ғимараттың тасталғаны шықты. Қазір әлі де жер сілкінісінің салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Аяулым көлжігі Талмат Ілиясов, Алматы телеарнасы.
Алматылық оқушылар Индонезияда өткен жахандық жарыстан жүлделі қайтты. Олар робототехника бойынша үздік нәтиже көрсеткен. First Tech Challenge деп аталған дода елдің депо қаласында өтті. Жүзден жүйрік шыққандар мен әрпесін Гүлмарал Изат қызы тілдесіп айтқан еді, толығырақ материалда. Алматылық оқушылар 5 елден 30 команда қатысқан әлемдік байқаудан жүлделі оралды. Чемпионатқа ел намысын қорғау үшін Алматы қаласынан 124 командасы барған еді. Олар бір номинация бойынша бірінші орын және екі номинация бойынша үшінші орын иеленген. Оқушылар оңтүстік шығыс Азия елдерінен келген 150 жас робототехникпен бірнеше күн бойы бақ сынасты. Шынымен де өзіміздің тобымыздың деңгейі өте мықты болды, себебі жарысқа өте үлкен уақыт тәрізінде дайындалдық және күні-түні осы роботты құрастырып, драйвить етіп дайындалғаптық. Сол себепті де осы Индонезияға барған уақытта өзіміздің Қазақстан атын жақсы деңгейде қорғап шықтық. Жарыс халықаралық деңгейде өткізілді. 150-ден аса оқушылар келді. Жарыс ұйымдастырушылары, индонезиялық жаңағы ұйымдастырушылары өте жоғары деңгейде бізді күтіп алды. Өте қонақжайлығын білдірді. Өздері алып жүріп, өздерінің жақсы жерлерін көрсетті. Бұл қонақжайлығы туралы. Ал жарыстың өзіне келетін болсақ, жарыста өте көптеген мықты командалар болды, кемінде көп команда 4-5 жыл қатысқан. Ал біздің оқушылар бір жылдың ішінде осындай халықаралық деңгейде жоғарғы деңгейді көрсете алды деп ойлаймын. Оқушылар енді Үндістанға барып бәсекеге түседі. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар шығуға бар күшімізді саламыз дейді. Енді жарысқа бұдан да роботымыз мықты болады деп ойлаймыз. Бізде әрқашан әр жарыс сайын роботты жақсартамыз, қате кеткен жерлерін түзейміз, жақсартуға тырысамыз. Ол жақтан да орын алып көлге барынша қолымыздан келгенше жұмыс жасаймыз. Еске салайық, чемпионатқа жолдаманы Қазақстаннан барған оқушылар 90 айында оқу-ағарту министрлігінің және Алматы қаласының әкімдігінің қолдауымен Үстем Фаундейшн қоғамдық қоры ұйымдастырған Алматы Тек Кап республикалық турнирінде жеңіп алған еді. Міне осы робототехникадан әлемдік жарыстан барып келген балаларымыз жүлделі орынмен оралды. Бірінші орыннан бір орын, үшінші орыннан екі орын алды. Оқушыларымыздың уақытқа қарамай бар жан тәнімен еңбек еткен Аманов Бекзат оңдасының еңбегі ерекше бағалап айту керек. Және осы жылдың алғашқы күндері осындай қаламызға, ауданымызға үлкен жетістіктер сыйлап жатыр. Айта кетейік, чемпионаттан қазақстандық оқушылар 7 жүлдемен оралды. Тек 124 командасы емес, дүбірлі додаға Қазақстанның намысын қорғауға Антарес, Заман және Шаңырақ командалары аттанды. 9-шы және 11-ші сынып оқушыларынан құрылған топтардың құрамында Абай атындағы республикалық мамандандырылған мектеп-интернаттың, сондай-ақ Семей қаласындағы Шәкәрім Құдайбердіұлы атындағы көпсалалы мектептің білім алушылары бар. Гүлмарал Изатқызы, Ялқын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы. Биыл көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың туғанына 112 жыл толды. Бүгін жылдағы дәстүрге сай Алматыда белгілі тұлғаның ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсім өтті. Іс-шараға оның қызметтес ізбасарлары, қайраткерлер, соғыс және еңбек ардагерлері мен туған туыстары қатысып, ыстық естеліктерін бөлісті. Халқына еңбегі сіңген тұлғаның адалдығы мен әділдігі дәріптеліп, ұлттық ұлан курсанттары ақ көгершіндер ұшыру акциясын ұйымдастырды. Большое количество людей. Еске алуға келіп жатқан жандардың қарасы қалың, басым бөлігі жастар, әсіресе жастардың ел тарихына қызығушылық танытып, мемлекетіміздің дамуына үлес қосқандарды ұлықтап жатқаны қуантады. Ол кісі менің есімде мейірімді және қамқор адам ретінде сақталған, өте қарапайым жан болды. Дінмұхамед Қонаев 1912 жылы 12 қаңтарда Алматыда дүниеге келген. Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы, үш мәрте социалистік еңбек ері атанған. Ол ел басқарған жылдары республиканың өндірістік әлеуеті өсіп, өнеркәсіп көлемі, ауыл шаруашылығы, құрылыс салалары бірнеше есе артқан. Қайраткердің бастамасымен еліміздің табиғи ресурстарын тиімді пайдалану мақсатында ғылыми зерттеулер жүргізілді. Қонаевтың өзі 200-ге жуық ғылыми еңбек жариялаған. Когда я работал в обкоме комсомола. Облыстық комсомол комитетінде жұмыс істеген кезімде Дінмұхамед Ахметұлы мен жиі бір дастархан басында отыратынбыз. Ол жастарға көп қолдау көрсететін, өте мейірімді, қолы ашық жан еді. Ұлы істерімен елесінде қалған ұлы адам дер едім. Күндізгі шығарылым осымен тәмам. Жаңалық күтіңіздер.